жаңағы сториске қарасам, жақсы өрбіп жатқан сияқты. Білеміз бі ортаға шақырып? Өзінен сұрайық, келе қой жаңа қарап. Шынымен диетаға отырып алсыңдар ма не? Я негізі бүгін басталымыз керек еді, бірақ... Басталмай қалды ма? Мен басталмай қалдым. Негізі бұл басталымын деп жатырмын. Менде кәдімгі диетаға отырам дегелі жарты жыл болды. Күнде бүгін бастайым. Күнде бүгін бастайым деймін де, бірақ болмай қалады. Иә, диетаға отыру өте қиын негізі. Ол өз-өзіне көп нәрсе шектеу қоясың деген сияқты. Ол кімнен шыққан идея? Сенен бе жоқ әлде диярдан? Диярдың өзі айтты ма? Иә. Сен де отыр деді ма? Бірге отырып бастасақ қалай қарайсың? Сен... Диярды шақыру керек деген бойынша. Диар, келіңіз. Диар, қош келдіңіз. Өте әдемі гүл шоқтар міндетті түрде үйге алып кетіңіз. Міндет бүгін. Бүгін үйге. Жүрей ма? Иә, әрине. Диар, бірінші сұрақ. Сіздің ойыңызша Жаңыл ханның артық салмағы бар ма? Да. Жоқ ондай. Онда не үшін Жаңыл хан диетаға отыру керек? Бірге бастайық. Енді екеуміз бірге бастайық. Неге? Поддержка беру керек, да? Да. Сенің не жазығың бар? Жоқ, мен де өзімді мойындаймын. Мен негізі Алматыға келмей тұрып, мен өте арық болғанмын. Иә, Алматы жағып жатыр. Білмеймін мен Жаңыл ханды бір артық салмағы бар қызға теңемеймін. Мен де иә. Қазір дәл өзіңнің жаңағы дене конституцияңның дәл түп нұсқасында. Қанша килограмм қосқан едің? Салмақты білмеймін, бірақ андай көлемі жағынан шамалы үлкейген сияқтымын. Мүмкін саған жай ғана елестеп жүрген шығар, ол енді білмеймін. Мен айтайыншы. Ал, Айгерім қайдан біледі оны? Жаңыл хан, даже мен сондаймын, біздің андай көстеріміз ірі. Біз кішкене ірілеу келгенбіз, да? Поэтому біз толық емеспіз. Біздің сүйектеріміз ірі дейді. Біздің сүйектеріміз. А, кстати, Шахмырза негізі мен келгенде 63 килограмм болғанмын. Бірақ та білмеймін, байқалама, байқалмаймын, қазір 55 көп мен тастадым. Так что... Сүйегіңе артып жатырмын. Сен өте қатты арықтап кеткенсің. Иә. Алдыңғы маусымда үміткер болып келген кезде топ-томпақ қыз едің. Иә, Жаңыл ханмен біз көп сөйлестік ондайға. Мен де Жаңыл ханға көп айттым, что біз толық емеспіз, бізде просто... Шахмырза, негізі мен кастингке келген кезде басқаша болған сияқты едім, арық болдым деп ойлаймын. Бірақ бұл күшті лайфхак екен, онда мен де толық емеспін, мен сүйегім бар. Кешіріңіздер. Білмеймін, Жаңыл хан, бұл сүйек. Кастингте жалпы мен де болған едім. Білмеймін, ештеңе өзгермеген сияқты меніңше. Иә, дәл сондай Жаңыл хан. Дәл сондай. Бірақ менің сүйегім өсіп жатыр әлі. Жарайды, кездесу болды ғой, иә? Иә, бізде бір емес, бірнеше кездесулер болды. Бізде Диар өте андай қамқор екенін, да, сосын жаңағы өзінің жаңағы жауапкершілігі бар, өзі ісіне сөзіне сай. Негізі бұны маған андай хабарламалар көп келеді да, барлығы Балқаштан. Балқаш прям қолдап жатыр Диарды. Тек қана бір адамнан басқасы. Онда Балқаш одан әрі мықтырақ қолдасын деген ниетпен кездесуден видео түсіріп кепті, соны бір қарап алайық. Ә, диеталарың мықты ғой? Жоқ, біз бүгін бастаймыз дедік қой. А, бүгін бастаймыз. Бұл кездесулер субот, сенбі, жексенбі күндер болған. Сенбі, жексенбі. Сонда қалай болды? Біз дүйсенбі күні, Диар, солай болды ма? Дүйсенбі күні арықтауға бет бұрамыз, диета басталады, сондықтан қаз жеп алайық тұрсап. Кез келген диета Шахмырза негізі заңдылық бойынша дүйсенбі күні басталады және... Жексенбі күні дұрыстап тамақ ішіп алу керек. Жоқ, дүйсенбі күні басталады және ол бір сейсенбі максимум сәрсенбіге дейін жалғасады ғой негізі. Білмейсіз ба не? Бірақ негізі бар ғой, Диар. Жарайды, енді ер азаматтардың арықтағандағы мінез құлқын білмеймін, бірақ қыз баласы кәдімгі диетаға отырған сәтте күліп, жайдары боп, шалқып, балқып жүрген қызын кәдімгі ұрысқақ боп кетеді. А десе мә деп кәдімгі деп тұрады. Одан қорықпайсың ба? Жоқ.
бізде бірінде бір жағдай болды да, сосын кешейде бізде мен қазір қоныс аудардым, қазір Алматыға менің туған сіңілім көшіп келді, Алматыға қоныс аударып, соның қасына көмектесейін деп, мен соның қасына көшкен болатын да, өте алыс жерде тұрып, потому что оның жаңа күйеу баламның сіңілімнің жұмысына қарай ішем. Бұл кісі мен көршім екен, дәл қасым, үйінің қасында тұрады, екеуміз көршіміз. Бірақ біз білген жоқпыз оны, содан кейін мен сұрадым. Тағдырдың өзі сіздерді осылатты. Көрші екен. Сосын оның қамқорлығын деп айта кетейін. Жұмысқа, осы студияға таңертең алып келеді, мені кешкісін алып кетеді. Және сосын кешейде бізде ешқандай себепсіз, ескертусіз су тоқтап қалған болатын да. Түн ішінде, прям 12-де салқын суда жоқ, ыстық суда жоқ. Сіздің үйде де дәл солай? Иә, екеумізде де солай. Мәссаған. Сосын? Сосын мен жазамын да, ол маған жазады да, түнде сағат 2-де. Мен негізі ұйықтай алмайтын да, су ішемін. Сосын дүкенге шығайын десем, андай дүкенге шығайын десем, танымайтын жер, қорықтым да. Сосын маған дияр жазады да, инстаграмнан не істеп жатсың деп. Прям дәл түскенде де, сосын айтамын, дүкенге барып су алып кеш деген сияқты ғой. Жарайды енді. Нақты жауабын және әңгіменің жалғасын жарнамадан кейін алыстамаңыз. Сөзіне назар аударсақ, Дияр барынша қолдау көрсетіп жаңағыдай, өзінің қамқорлығын көрсетіп жүр екен, екеуі бір тұрғын үй кешенінде тұрады екен, және түнде суды өшіріп тастады дейді, суық суды да, ыстық суды да, және Дияр маған хабарласты деген сөзден жерден бөліп жібердік сөзіңді. Иә, содан мен жаңағы су ішейін десем, үйде ешқандай су қалмаған екен да, сосын ұйықтай алмайтын да, шөлдеп ұйықтай алмайды, сосын маған дейді жазда не істеп жатсың деп. Солай жағдайымды айттым, сенде де су бар ма десем, жоқ бізде де су жоқ екен, онда қазір мен саған су әкеліп беремін деді, прям түнгі 2-де 5 литрмен прям су әкеліп берді маған. Вот содан бастап қамқорлығын кәдімгідей көрсетіп жатыр деп айта аламын мен. Сонда сездіңіз бе? Суды өшірді, Жаңыл ханда да су жоқ шығар, шөлдеп жатқан шығар деп па? Жаңағыда Дияр айтып жатыр да, Балқаштың барлығы қолдап жатыр бір адамнан басқа деп. Иә, Нұрлан жаңағына уайымдап жатсың. Иә, соны естіп қалдым ба жаңа кетіп бара жатқан кезде. Бүткіл Балқаш бізді қолдап жатыр, тек бір ақ адам ғана қолдап жатқан жоқ дейді. Сол кім деп сұрадым. Нұрлан ойлайды да, бұрынғы жігіті Балқаштан ба жаңылған деп сөйтіп күдіктеніп жатыр. Шақ мырза, бізге жазған болатын, сол адам туралы айтып жатсың ба? Бізге бәрімізге жаз шықты ғой сол кісі. Бұрынғы әйелі деп ойлаймын. Өзіңіз айтып бересіз ба, мен айтып берейін ба? Айта беріңіз. Иә, бұл кісінің бұрынғы әйелі, иә, маған да жазды. Барлық қатысушыларға жазды. Негізі түсінбеймін да, ол бұрынғы әйелі Дияр туралы жаман нәрседе жазып бәрімізге, маған даже жаңағы запрос жатыр еді да, ашпап едім ғой, оқышы, өтінем оқышы деп кәдімгідей. Мен ойлағанда, может шынымен де бір не болған шығар десем, но бірақ Дияр айтады да, ол тұрмысқа шығып кеткен екен, тұрмыста өзінің кәдімгі баласы бар, отбасылы екен, но бірақ Диярдың бақытты болғанын қаламайтын сияқты менің ойымша. Сонда жазғанда не деп жазады? Диярдан ары жүр. Иә, Дияр саған, Дияр ондай өтірікші адам, екі жүзді адам, ол өтірік айтып отыр, жаңағы сенбе, сен мені мақтап бұны жамандап сөйтіп айтып отыр, сенің теңің емес, қайтарып жібер деген сияқты. А қандай мәселеге сенбеу керек сонда? Білмеймін, бұл кісінің айтуынша ондай ешқандай өзінің тарапынан, бұл кісі ұрмай соқпай, жаңағы жағдайды естігеннен кейін көріп қалған ғой телефоннан, ұрмай соқпай жай ғана оятып үйіне апарып тастаған екен да. Негізі сол жағдайды маған даже дәйректер, Балқаштың адамдары жазған болатын, бұл даже бір әйеліне бір қарсы шықпай, жаңағы қарсы жырына жоғары дауысын көтеріп сөйлемейді да, ұрмақты гүл дейді да, жай ғана ұрыспай керіспей үйіне апарып тастаған болды. Сонда сіз жаңағы ұялы телефоннан сізді алдаған байқап қалдыңыз да, соңын оятып жүр үйге қайтайық деп апарып тастап сөйтіп жаңағы ажырастыңыз. Солай болды. Солай болды. Ал неге жалпы, неге деп ойлайсыз? Мысалы сіз енді қазір өз бақытыңызды екінші рет құруға тырысып жатсыз, ел алдында тырысып жатсыз. Неге мысалы өткен өмір қарсы болу керек оған? Білмеймін. Оның үстіне айтып жатсыздар да, мысалы отбасылы екен, балалы шағалы екен, аман есен екен. Енді ол кісінің ондай басында қандай ой бар екен де білмеймін, не оймен жазып жатыр. Вроде ажырасқанымыз ол жыл өтті, өзінің отбасы бар, баласы бар.
мен ойлаймын, бұл жерде только көре алмаушылық қана сияқты. Көре алмаушылық. Ренжіп қалып па еді сізге? Диярдың кежінаға бұрынға еліп, жаңа біз шыққан бір болайықтағы жаңа Инстаграм желісіндегі біз шыққан жерге бүкіл комментарияға Диар туралы жаман жаза берген да. Сосын Диар оны енді көрмейді емес, көреді. Анасы көрді, бұның анасы көрді. Неге Диар олай жазды деген. Болады, мен айтамын ғой, енді сұрадым ғой. Сен сөйлестің ба жаңа бұрынғы әйелімен осы жайында десем, жоқ, мен оның әйелімен сөйлеспеймін, мен оның бұрынғы, қазіргі тұрып жатқан күйеуімен сөйлестім тікелей дейді. Сөйттіңіз ба? Тікелеймен сөйлесіпті. Сосын ба еркекпен еркек шешімшем деген. Бұл жағынан ол дұрыс. Күйеуіне звондадым. Содан кейін комментарийлердің бәрін өшіріп тастаған екен ол. Күйеуіне звондап айттым, сен жолдасың, осындай бала шағаларың бар. Енді маған да бір мүмкіндік беріңдер енді дегенде айттым мен. Иә, өткен шақ өткенде қалсын. Иә, менде де бақытты болуға лайықтымын ғой деп. Сөйтіп айттым. Ол айтты, жарайды, сөйлесем, айтам деді. Және комментарийлерді өшірді. Енді нәтижеге жеткен. Міне, менің ойымша нағыз бір ойланып саралап кәдімгі. Өйткені тікелей бұрынғы жарыңызға хабарлассаңыз, онда күйеуі де айтуы мүмкін еді. Мен бос орынмын ба мына жерде? Ол кісіге мен жауаптымын, неге маған айтпайсыз деп. Өте дұрыс шешіп. Жағдай болған кезде ол мен жағынан дұрыс болмайтын еді. Иә, өте дұрыс шешіпсіз. Міне, бұл жігітше. Бірақ ошымет деп қояйық, өте дұрыс шешім қабылдап. Бірақ дегенмен енді өткен шақтан келген комментарийлер болашақтың ойын өзгертіп жіберген жоқ па? Жоқ, ешқандай да әсер еткен жоқ. Мен Диярдың өзіне де негізі жаңа ашып оқымадым да, ол маған айтады да жаңа бұрынғы әйелі. Менен сұраш, мен номерім берейін, саған хабарлас, менен сұраш деген айтады да. Жоқ, мен айтамын, маған енді ешқандай керек емес, мен ұлып болса Диярдың өзіне сұрап аламын. Диар маған түсіндіріп береді деген сияқты. Яғни толық сенімнен бастадым дейсің ғой. Бірақ енді бір іштегі бір құртқыш тұрып тұрады ғой бәрібір, бір хабарласып біліп алсаң. Негізі менің бір жақсы қасиетім деп мақтап кетейінші өзімді. Мен адамға негізі... Өзімді өзім мақтамасаң кім мақтайды дейсің, дұрыс? Сенеді екен да. 100% мен кез келген мысалы құрбы болсын, жігіт болсын, мен 100% сенемін. Ол сенімнен шығатын адамның өздері. Өз іс-әрекеттері, сөздері содан жәліп-жәліп шыға бастайды. Негізі мен ең басында әуелде жаңағы 100% сенемін. Дәл солай Диярға да 100% сенемін. Керемет, керемет қағида. Иә, Данияр. Бекзат дайын отыр. Рахмет. Енді жаңағы таныстарың ұзағынан болсын деген біледі біріншіден. Екіншіден мынандай сұрақ, Диар мырза. Ертең мысалы үйленуге дайындық болып жатыр, например, екі жақтың құда жаңа құдағайлар келісіп бәрі тойдың датасын белгілеп, бірақ саған мысалы Диар келіп айтса, енді кішкене қаражат жағынан мәселе болып жатыр. Маған жаңағы тойға кішкене кредит алып бересің ба десе, өз ойың мысалы не істер едің? Жалпы кездесіп жүрген жігітіңе немесе болашақ күйеуіңе? Болашақ күйеуіме. Болашақ уже үйлену датасы бәрі барлығы дайын. Ол кезде алып беремін. Кредит жағынан көмектесесің ба деген сияқты. Мен өйткені қысылып жатырмын деген сияқты. Себебі біз бір отбасы болғаннан кейін ол уже бюджет бізде бәрге ортақ болады ғой. Сол төлейді, өзі төлейді. Үйленгенге дейін осындай бір мәселелер болуы мүмкін бұл өмір. Данияр, не үшін үйленбей жүр десем? Мен айтайын, Нұрлан, есік ана жақта, ана жер. Мен айтқым келіп тұр да осы мәселеге байланысты. Жаңылхан, сен айтып жатсың, я алып беремін, біз уже бір отбасымыз ғой деп. Сендер әлі отбасы емессіңдер. Сендердің тойларыңды бола ма, болмай ма, ол бір құдайдың белгісі. Бір құдай біледі да, онда неше түрлі жағдайлар бар. Той күні, жоқ, той күні тастап кетіп жатқан, болмай, бір жағдайларға байланысты болмай қалып жатқан кездер болады. Сонда сен өзі кредитін артынан төлеп жүресің ба? Мысалы үйленбей қалған кезде ол қыздың көзінше жігіт қыздан ақша сұраса абыройы бірден түседі жігіттің. Тіпті ол кредит тұрмақ қарызға да сұраса, ол менің көзімше мысалы жігіттің уже абыройы жоқ болып есептеледі. Ол маған дейін өзінің қызының көзінше ол олай көрінбеу керек. Оның достары жоқ па, туған туысқандары жоқ па сұрайтын мәселелерін шешіп келу керек ол қызға деген. Енді мені болашақ әйелі деп мені жақын көріп жатса, неге мен оның жаңағы проблемасымен менімен неге бөліспеске? Жаңылхан, ол проблемасын егер де сен бөлісесің, сенің күйеуің болған кезде сен білмейсің ғой. Ал үйленбей қалдыңдар, сонда сен білесің ба? Лара, сенім деген нәрсе бар ма сенің өміріңде? Бірінші сену керек қой адамға. Сен енді күйеуге шығып жатқан адамға қалай сен сенбей шығасың? Білмеймін, менің ойымша мысалы менің көзімше ондай жігіттің уже менен ақша сұраса немесе кредит алып берсе бірден абыройы болмайтын еді. Жоқ, Лара, сен Данияр сұраған кішкене түсінбей қалдың, айтсам болам. Данияр айтып отыр, тойдың үстінде дейді, не той уже болайын деп жатыр, ертең той, и соған кішігірім ақша жетпей жатыр, соған алып бересің ба деп сұрақ қойды. Не үшін ол қыздан сұрау керек? Тумағасыңдар, енді болашақта сен сол әйеліңмен тұрасың ғой. Енді жігіттің той емес па? Не деген қыздарға сондай? Меніңше, Лара,
сұрақты толықтай түсінген сен? Жоқ, енді неге маған айтады дейді, өзгеден өзге алып келсе, онда вот сол кезде абырой құрайтын секілді мен ойымша. Лучше өзінің болашақ жары. Негізінде жалпы күйеу мен әйел кезінде емес, мен мысалға жүрдік қой енді жігітпен, жүрмедік емес. Сол кезде де ақша жаңағы сұрап тұрса менен, егер де керек болып тұрса, менде бар болып тұрса, мен ақша бергенмін. Және де қазір де болса, жігітім болсын, болашақ күйеуім болсын, кредит алып беруге дайынмын да. Және де қыздар бір кішкене қателік бар да, білмеймін енді мүмкін әркімнің ойы әртүрлі ғой. Сіздер ғана біздің міндетіміз тек қана мотивация беру емес қой, бізде кішкене сәрекетпен бірдеңе көрсетуіміз керек шығар. Сол жағынан да кішкене қолдау көрсете кетсеңіз ештеңе етпейді. Ал өзім жалпы қарызға алғанды ұнатпаймын. Ең қызығы өзім ұнатпаймын, бірақ біреу сұрап тұрса барып тұрса беремін. Менімше жігіт ол үйленгенге дейін дайын болу керек. Қалай ол екі күннен кейін той болатын адамның ақшасы жоқ болса қалай үйленуге шешім шығады? А қалай онда мысалы жаңағы кейбір қыздар көптеген қыздар мына сауалнамаға жауап беріпті де, мысалы жігітіңнен немесе енді болашақ күйеуің болады ау деген ер азаматтан бағалы сыйлық алуда тұрған ештеңе жоқ дейсіңдер де. Бірақ оған жаңағы көмек ретінде көмек көрсету ол дұрыс абырой. Мен бағалы сыйлық алуға қарсы болғанмын. Мен жігітімнен де қарызға ақша сұрамаймын, бағалы сыйлықты алмаймын, өзімде кредитке ақша алып беремін. Білмеймін, салыстыруға келетін дүние емес сияқты жалпы. Бағалы сыйлық деген айттық қой, ол алтын алқа болуы мүмкін, ол алтын сырға болуы мүмкін мысалға, иә, оның құны бір 50-60 мың теңге болуы мүмкін. Ал енді несие алып беру деген ол кем дегенде бір 2-3 миллионның несі шығар, меніңше өте қате сияқты. Мысалға бізде мысал болды ғой осы студияда. Бірақ ол айтады, 4-маусымда қателеспесем, Наргиз деген стюардесса қыз болған, иә? Және сол қыз үлкен қомақты ақша алып беріп, жүріп жүрген жігітіне, жігіті сосын жоқ болып кетіп, міне қаншама 7 жыл бойы өзі төлеген, осы жерде жылап тұрып айтып берді ғой мысалға. Меніңше ол қате. Камила ханым. Менің де ойымша ол қате, былай ғой жалпы енді. Енді бар шығар алып беретіндер просто уақыт өте келе, кейін біраз уақыттан кейін просто ол қыз айтуы мүмкін. Тойды кезінде бірге жасады, мен саған ақша бердім деп бетіне басуы мүмкін да. Сондықтан да жігіттер қыздарыңа бүйтіп, мынандай әңгіме бар ғой енді, осы жерде айтамыз ғой. Жігіттің ақшасы, қыздың ақшасы, жігіттікі, общий қыздікі, менікі қыздікі дейді, сол сияқты. Бұл жерде мәселе проблема да тұр ғой, жігіттің проблемасы, жігіттікі, қыздікі, общий деген сияқты. Жігіт өзі тойды көтеру керек, жігіт туған туыстар бар деп айтып отыр, Лара сияқты. Жігіт қолын алу керек, бірақ қыздан ешқашан сұрамау керек, қыздан сұраған өте ұят негізі. Жалпы қыздар дейтін сенгіш болып келеді ғой, жаңа Наргиза туралы айтып жатыр ғой. Наргизаға даже бар ғой, үйленейін деп тұрып бар ғой, кәдімгідей тастап кеткен де жігітті. Сондай ситуациялар өте көп негізінен. Қыздар өте сенгіш келеді, және де жаңағы қыз қойныңда қатыныңа сенбе деген сияқты мақал бар ғой енді. Қазір адамға адам сенетін заман емес, сен болашақ күйеуім деп қабылдасаң да оған сенудің ешқандай қажеті жоқ. Жоқ, ол әңгіме одай емес. Бәрібір дейтін болмайды ол. Арада ақша жүрген жерде ұрыс болады бәрібір де. Ақша жүрген жер ұрыс. Бірақ енді отбасы болған кезде араларында бәрібір ақша жүреді. Ол бөлек әңгіме ғой. Үйленбей тұрып, мен алып бермесем. Тойға маған несие алып берші деген жігітке мүлдем тұрмысқа шықпас едім. Не үшін ол? А мысалы жігіт былай айтсашы, ал сенің қалың малың 3 миллион теңге екен. Мен енді қазір суырып беріп 3 миллионды бере алмаймын. Ал сенің ата-анаң 3 миллионсыз сені берудің жаңағы түрін көрсетіп тұрған жоқ. Кредитке 3 миллион алайық, мен өзім төлейім сенің атыңа. Жоқ, әлде қалың малдан бас тартып? Жоқ, Шах мырза, не болса да жігіт өзі тырысу керек, өзі сол ақшаны табу керек. Ешқандай да вариантпен қызға қарамау керек, қарызға да ақша сұрамау керек, кредит алдырмау керек. Мен өзім құрбымда сондай бір жағдай болған. Көзі соқыр болды да жүріп жүрген кезінде. Тұрмысқа шықты, бір баласын туды, бірақ кейін ана жігіт екі машинаны оформлять етті де, бір кезде жоқ болып кетті. Болды, ажырасам деп кетіп қалды. Екі машинасы ана қыздың мойнында, оны төлейін десе енді төлеу керек қаншама? Миллион ақша, ол 10 миллиондай. Машина, екі машинасы жоқ. Айлар бойы екеу бірге қосып төлеген болатын, бірақ жігіт жоқ, жауына таба алмайды да, ажырасуға олар официально не болмаған, не келіспеген. Міне осы үшін ресми түрде неке қиылу керек, міне көрдің бе? Егер кішкене құрбың заңнан бес мысалы тиын жаңағы білімі болса, онда бұндай жолға, бұндай дүниелерге мүмкіндік бермейді. Бірақ енді үйленбей тұрып алынған несие ол сенің мойныңда болады ғой мысалға. Сен некелессең де ол бәрібір сенің несиең болып қалып кетеді ғой. Мысалға кейін ол жігіт жоқ болып кетсе де сен ол несиені төлейсің. Иә, бірақ сенің мәселесі ғой. Яғни сен білесің. Мен айтып өтсе болады ма? Мысалы, сен бір жігітті болашақ жарым деп таңдап отырсың. Бәрі керемет, бәрі дұрыс. Сен оған өз тағдырыңды сеніммен тапсыруға дайындалып отырсың да.
және бұндай дүниеде сенбей қаласың ба? Міне мысал келтіріп отыр ғой Балназым. Сенген ақыр аяғында мойнына екі көлік іліп кетіп қалған жігіт мысалға. Иә, ондай жаман мысалдарды келтіруге де болады ғой, бірақ жақсы мысалдар да бар. Қуы жігіттер мысалы, тура солай жасап және ешқандай ешқайда жоғалып кетпей, өзі төлеп, өзі өтеп. Мен сақтансаң сақтармын деген бар меніңше. Бұндай көп ақшаға басын тігудің қажеті жоқ, ау дияр, не дейсің? Ос жана кредит туралы темаға айтайын дегем. Енді біз өзіміз көп семьялымыз. Мен әкем 14 ағайынды. Анам жағынан 8 ағайындымыз. Енді дата ғой, енді ондай кредит сұрайтындай қыз жақтан ондай шешім деп. Мен өзім де бармас едім ондайда. Апармайтын да туысқандарым бар екен мен сенен. Иә, енді бұл сізге қатысы жоқ деп ойлаймын. Ал сіз мысалы Жаңылхан сұраса алып беретін бе едіңіз, несіз? Жаңылхан сұраса, мен алып беретін едім. Алып беретін. Егер жаңағындай ситуация болса, алып беретін едіңіз. Алып беретін. Жүрек өз атыма онда кредитті аласын. Ал сен алып беретін бе едің? Жарың болайын деп тұрған. Маған бермейді ғой. А? Мен чего расписан? Қара тізімдесің бе не? Иә. Мынадай, негізі мынадай нәрсе ғой. Енді әрине бұл ситуациялық сұрақ. Бұл өмір, біріншіден. Мысалы, жаңа Шахмырзасыз айтып отырсыз ғой, енді пока что алып бер, қалың малын берейін, сосын өзім төлеймін деп, иә. Бұл жерде мысалы әртүрлі ситуация болады, сол жастарға бәлкім 30-дан асып кеткен, 35-ке келіп қалған кісілер де болуы мүмкін да, например. Бәрібір сол салт-дәстүрден аттап өте алмайды. Бұл жерде енді жаңағы қыз бас тартатын болса, уақыттан ұтылып қалады да. Мысалы 3 миллион немесе баланы ерте туа беру. Понимаете? Сонда мысалы сен жаңағы әйел адам жаңағы қызы алып беріп, қалың малын береді. Ер адам туа береді, жаңа төлей береді, и заодно үйленіп, балаң да туыла береді. Уақыттан ұтылмайсың да. Бір жағынан ол да тиімді. Ал жігіттер, мысалы болашақ жарларың, міне таңдадым деген қыздар, сендерден жаңағы осындай бір жағдай болып қалды, бір несиемен көмектесіп жібересің бе? Менің атымда бар уже несие десе, кім алып беретін еді? Шын жүректен, іштен етпейді, мен өзім алып беремін саған несиені деп. Нұрсұлтан, жоқ. Мына жерден үш жігіт, Абылай, аха, Ерасыл. Мысалы қараңдаршы. Көп деген жігіттер алып беретін еді. Ал қыздар, сендер қанша алып беретін едіңдер жігіттерің? Шахмырза, мен шыны керек күйіп қалғам досыма. Екеу. Деген бойда. Екеу. Кім алып беретін еді? Айгерім және Құндыз. Ақырке бар. Ақырке де бар. Үшеу. Мен де алып беремін. Алып беремін дегендердер. Міне көрдіңіздер ғой, махаббат мәселесі бәріне ортақ мәселе. Мына жерде априори біреуді кәдімгі алдап, лақтырып, ақшасын төлемей қояды деген мәселе емес. Бірақ махаббатқа сенімге келген кезде жігіттер неге көбірек сенгіш? Сіз Шахмырза жаңа айттыңыз ғой. Жаңа айттыңыз ғой, жақсы жағынан ойлағанда қалай болады деп. Енді допустим, жігіттің жағдайы болмай қалды, бірақ қыз бала оған несие алып берді үйленер алдында, иә. Екеуі өмір сүрді, 1-2 жыл өтті, ол жігіт танымал бір тұлға болып кетті да. Иә. Yeah. И пьедесталда тұрған кезде айта аласың, міне, мен осы әйелмен yeah. кішкентай кезімнен, мен кішкентай мынандай кезімнен осыған жеттім. Осы кезде мен артымда yeah. әйелім тұрған деген сияқты айтуға болады. Егер, ол жақсы жағынан да. Осы қиын шақта менің артымда әйелім тұрған деп, оны бір моральдық тұрғыда айтпайсыңдар мысалға, иә, ол маған поддержка бол деп. Неге ол міндетті түрде материалдық тұрғыдан сендерге қолдау көрсету керек? Ол неше түрлі жағдайларда болуы мүмкін, Камила. Пример Камила, әйгілі Макгрегор бар, историясында айтады. Тура сол айтады. Әйеліне разымын, мен жұмыс істемедім, тек қана тілегімді құптап жүрдім. Ол ана біреудің историясын айтып отыр. Әйелі болған ғой. Әйелі болған. Жоқ, жүрген кезден бастады. Жоқ, мен айта кетейін. Мысалы, Камила хан, қыздардың барлығы неге ойлайды сонда, еркектердің бәрі уже шейх деп ойлайды ма деймін? Үйленді болды бәрі. Кейбір мысалы болады да енді, жаңа сенім бұл жерде, мысал ретінде бұл сұрақ қойылған негізі. Нақты еркектердің бәрі уже ертең үйленетін кезде кредит алады деген, сұрайды деген мағына емес. Просто мысал ретінде келтіріп жатыр, соны дұрыс жағынан түсініңіздер. Екінші жағынан, ол алып береміз деп отқан себебі, ол сенім болмаса, ол ертең үйленген кезде. Мысалы ойлаңызшы, біз үйленіп алдық та, үйленіп алған мен айтам, давай біз жер алайық. Бірде кредит алайық мысалы. Менде мысалы мен машинамды алып қойдым, қазір оны маған екінші бермейді. Сенің артыңа да не алайық? Бірге көтерілеміз деген сияқты болса, ол бермеймін анамның, онда не үшін сен ол үшін қиналып жүрсің бүкіл семьяң үшін? Мен ойлаймын, жігіттер ол шын мәнінде өмірде неше түрлі жағдайлар болады шын керек. Ақшасы болмай қалған, қатты қиналған, бүкіл әлем оған білмеймін, артымен қарап, білмеймін, сенен басқа ешқандай поддержкасы болмаса, сонда оған көмектесуге болады. Және де егер де бірдеңе бастаймын десе, оны қолдап нетуге болады. Және де
Білмеймін, егер де сен білесің, мүмкін бірдене болмай тұрады, білмеймін, мүмкін айрылысып кетесіңдер, сонда да, я күйем деп ойласаңда, все равно, мне кажется, Кисем, бірақ келіссе оған, атадан айтады, ойбай, мен бүкіл достарының тойына бардым, мен қалай той жасамаймын. Андай сөз бар да, байлар дастархан жайса, дастарханда гүл тұрады, кедейлер дастархан жайса, туысқандар жиналады деген сияқты. Ондай сөз бар ма? Ондай. Нұрланның мақалдары деген әдемі. Бірақ мен жаңағы айтып отырғаным, қыздар, негізі бар ма, махаббат мәселесіне келгенде ер азаматтар бір көбірек сенгіштеу келеді ау. Мен таңдадым және мен соңына дейін өлгенше жаңағы шын жүректен шыққандай кіршіксіз сені аламыз біз. Бірақ қыз балалары, білмеймін, бір кішкене оған бір әй, сен болмай қалсаң да өмірінің бір сценарийі бар болып тұратын сияқты. Қызық мырза, енді бізді көріп отқан көрермендер бар ғой, кішкентай қыздар бар, иә. Негізі қате ой. Ешкімге ешқашан несие алып бермеңіздер. Ешқашан. Осында Наргиз отырды, иә. 7 жыл бойы өзінің денсаулығын құртып, әуеде ұшып, бар тапқан таянған 7 жыл бойы бөтен біреудің ақшасын жаңағы несиесін жабумен 7 жылын өткізген. Уже 30-дан да асып кетті. Наргиз қаншада еді? Мен қазір есімде жоқ. 33-те еді. Не тұрмыс құра алмады, не үй ала алмады, не бір өзіне бір дүние мүлік жинай алмады, арақатынас құра алмады осы жерде. Көз жасын төгіп тұрып жағдайын айтқан кезде мен қалай жаным ашыды теледидардың ар жағында отырып, бар ғой, артық жаңағыдай ақшам болса көмектесуге де дайын едім. Қыздар, бермеңіздер ешкімге, ешкімге несие алып бермеңіздер. Ғашық болып өліп баратсаңдар да несие алып алмаңыздар ешкімге. Яғни сенбеңдер күйеулеріңе ешқашан. Күйеулеріңе емес. Жігіттеріңе, болашақ күйеулеріңе сенбеңдер ешқашан. Жігіттеріңе сенбеңдер. Ал күйеулеріңе, Шақ мырза, заңды түрде неке қиған жаңағы жан-жарың болса, ол бөлек әңгіме, ол басқа әңгіме. Сіздер сұрақты ең басынан бастап, әлі үйленбей тұрған жастар ретінде қойдыңыздар. Үйленуге, той жасауға саған несие алып берші маған деп тұрған жігіттер тұрған әңгіме. Ал оны былай шешуге болады ғой. Біз ертерек некемізді ресми заңды түрде қиып алайық, ЗАГСТе. Содан кейін барып той жасаймыз, соған маған ресей алып бересің білесің. Ол бөлек әңгіме, шақмырза. Ол заңды түрде некеге отырған адамдар, олар несиелері де ортақ болып есептеледі. Көлік алса да ортақ болып есептеледі. Үй алса да ортақ есептеледі. Екі бөлек болуы мүмкін ғой. Түсінбедім. Заңды түрде неке қию мен той екеуі екі бөлек болуы мүмкін. Әрине, әрине, иә. Заңды түрде некелеріңді қиып алғаннан кейін ол заңды түрде сенің жарың, ол бөлек әңгіме. Ал мысалға сен, білмеймін, екі ай бұрын танысқан жігітіңе несие алып беру керек деген ол қате ұғым, өте қате ұғым. Жоқ, ал негізі, жоқ, бұл жерде мысалы, менің ойымша бар ғой, мүлдем ешқайсысына сенбеймін және ешқайсысына кім болса да алып бермеймін дегенде қате ұғым. Иә. Менің ойымша ойын шарты мынандай болу керек. Өз өзін сыйлайтын ер азамат әлемде ақша құрып қалса да ешқашан жарыңа келіп, жары болса да келіп ақша сұрамайды ешқашан. Өйткені ол оның табиғи миссиясы ақшаны табу. Бірақ сен менен сұрамауың керек, сұрасаң да бермейтін едім деген қыздың қасында қалай қаласың? Шақ мырза, яғни бұл жерде сондай ғой. Ертең мысалы, онда мынандай ойға келесің ғой, ертең мен кәдімгі бір қозғала алмай, кәдімгі хал үстінде төсек тартып қалып жатсам, ол ақшаның бәрі жоқ болып кетсе, кетеді ғой шақ мырза, деген сөз. Басқа әңгіме ғой, ол бөлек әңгіме, бөлек әңгіме. Яғни бұл жерде сенім әңгімесі, яғни ғашық болу, сен толығымен сен, бірақ кредитке келгенде кішкене сенбе дегенмен пайда болмайды. Мен мысалға, иә, қызбен жігіт болып жүрген кезде қалай ғашық болғанымды әлібекке білесіз, иә, мысалға, бір күн көре алмасақ кәдімгідей ынтызар болып бір-бірімізге. Бірақ маған келіп несие алып бер десе, мен ешқашан алып бермейтін едім ол несиені. Ал бірақ отбасы құрғаннан кейін, міне Құдайға шүкір, біз бір емес бірнеше несиені алып, оны жауып та тастағанбыз бірге. Ол бөлек әңгіме. Түсінесіз бе? Бөлек әңгіме ол. Бар ғой, бір жігіт таңдаған қыз бәріне дайын болу керек. Қыз таңдаған жігіт бәріне дайын болу керек, бәрі екі жақтан да бәрі бір-бір үшін бәріне дайын болу керек сияқты. Бірақ сұрау керек пе, жоқ па, бұл бөлек мәселе. Мысалы, өз-өзін сыйлайтын жігіт сұрамайды деп ойлаймын ешқашан, ешкімнен ештеңені. Барлық нәрсеге дайын болу керек, келісем, бірақ дәл ақшаға келген жаңа несие жайында алмаңыздар қыздар, ешкімге несие алып бермеңіздер, болды, нүкте. Ертең өздерің сорлайсыңдар, әкешең сорлайды, керек емес. 7 жыл, 10 жыл төлеп жүре ме сол біреудің ақшасын? Бірақ жігіттер де бар ғой төлеп жүре.
Мен жигит деген ол бөлек әңгіме. А, жигит төлей берсін. Жигит адам емес қой. Жигит деген ол жүрген бір мақлық қой, қазір өмірді кінәлі болып жүретін, яғни ол адам емес. Сен де жігіт өсіріп отырсың ғой, ертең айтсаң, мама мен аламын оған. Мен жігіт болсам, жігіт тарапынан сөйлейтін едім. Қызбын және қыздарға айтып отырмын, алмаңдар несие деп. Сіз жігіт тарапынан айтыңыз, ал деңіз, алма деңіз, өздеріңіз білесіздер. Өздеріңіз білесіздер ор жақтар. Мен жігіттерге жалпы бүкіл Қазақстанға айтатын едім. Мүмкін болса, несиені жалпы алмау керек ешқашан. Қызың үшін, басқасы үшін, өзің үшін, ата-анаң үшін, одан да жұмыс істеп ақша тауып, сол несиесіз ақ жабатын жағдайға келтіру керек. Бірақ бұл жерде несие емес мәселе, сенім мәселесі. Егер белгілі бір жағдайда мен жігітіме бұны істемейтін едім деген ойға келсеңіз, демек сіз өз жігітіңізді таппадыңыз деген сөз. Жігітке де айтам, егер мен бұл қыз үшін мынаны істемейтін едім десең, демек ол сенің қызың емес. Сен оны өзіңе мойындай алмайсың деген сөз. Жарнамадан кейін екеуінің әңгімесі жалғасады. Алыстамаңыз. Бағжан ама, ол өзгерісті қалайды. Ол кіз. Бір болайық жобасының жаңа қатысушысын ортаға шақырайық. Келіңіз. Ертең бір болайық. Я бізде әдеттегідей жарнама кезінде де қызу талқы. Мен айтам, несие ешкімге ешқашан алып бермеңіздер деп шахкерім басқаша пікірі. Басқаша емес, менікі алып бермеңіздер, бірақ сеніңіздер. Мына жерде сенім мәселесі, яғни ешкімге сенбеңіздер деген кішкене білмей, махаббат. Қалай мысалы қойныңдағы жатқан әйеліңе сенбей, қалай өмір сүресің? Онша емес, е? Дұрыс емес. Күнде мысалы тұрып, әй, мынау, кешке мені лақтыра ма жоқ па деп. Сіз әйелмен күйеу жайында әңгіме айтып кетіп жатсыз ғой, Шахмырза қайтып. Енді болашақ әйелі болады. Жоқ, жоқ, жоқ. Біз қыз бен жігіт туралы әңгіме айтқанбыз. Қандай? Мен басында сұрақта жаңалыққа қойғанмын. Тойдың датасы белгіленіп тұр. Екі жақ келісіп қойды барлығы. И ақырындап, Дияр жақындап осы жағдайын түсіндіріп, ыңғай келіп жатса деп, сөйтіп түсіндірсе, сен несейтін едің деген неге сұрақ болған. Енді болашақ күйеуі болып тұр ғой. Бірақ үйленбеген ғой әлі. Жоқ, кішкене жетпей тұр деді еще. Бүкіл тойдың ақшасы деген жоқ қой. Кішкене ғана жетпей тұр. Микрофонмен Лара, иә. Лара айтқанша айтып алайыншы, тойдың бір күн қалғанда, жақын қалғанда деп айтып жатыр ғой. Негізі той даже ертең болады десе де отмена болып қалу кездері болады, сол кезде қыз жапа шегіп қалады. Сосын бағана Шахмырза сіз бір сөз айттыңыз ғой, жігіт негізі сұрауға қақысы жоқ деп. Негізі жоқ, жігіт өзі табу керек. Қыздан мүлде ақша сұрамау керек, даже 1000 теңгеден сұрамау керек. Ал қыздар сонда сендер айтасыңдар, ер азамат мысалы ақша сұраса, абыройынан айырылады, ал бізге кәдімгі миллиондаған жаңағы ақшаға сыйлықты алып жатыр, маған беріп жатыр, мен алып жатырмын, мәз болып жүрмін, и менің абыройым өседі деп ойлайсыңдар ма сонда? Жоқ, біз алып жатқан жоқпыз ғой. Жоқ, енді мына жерде талқыға түскен кезде қыздардың бәрі айтты ғой, мысалы Ларадан басқа. Сол бағаға бере берсін, әкеле ғой жанымды, кел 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 кел. Мысалы мен сұрақ қойғым келіп тұр да, кімге? Айгерімге. Телефон алып берді иә жігіті. Сол бағада немесе одан да көп бағаға несие алып беруге дайынсың ба Дидарға? Иә. Иә деді ғой. Иә, иә деп жатырмын. Иә, мысалға неге? Және менің ойымша бұл әділетті. Иә, неге мысалға жігіт саған мысалға қымбат сыйлықтарды беру керек, сені ухаживать, обеспечивать ету керек та, бірақ та сен оған ешқандай бір отдача бере алмайсың. Жоқ, жаңа әйгерімге осы сұрақты мен жарнамада қойған болатынмын, және де бұл басқаша жауап берген да. Ол кезде айтқан, мен машина алып берсін, зат алып берсін, сосын бар болған мен несие алып беруге дайынмын деп. Жоқ, және де телефон алып берді ғой саған деген кезде, мен миллионның жобасын алып бермеймін, одан да аз алып беруім мүмкін. Примерно қанша ақша саған жұмсайды, сонша ақша сен беруінде мүмкін. Егер де машина сияқты қымбат заттарды берсе, менің қолымда ондай ақша тұрса, мен де бере аламын. Бірақ та қазір машина алып берсе, мен де алып беремін. Есептескен бір түрлі, негізі былай жаңағы мошенниктардың іс қимылдарын аңғаратын болсақ, негізі басында дәл солай болады. Ол саған қымбат ұялы телефон алып береді, қымбат-қымбат жерлерге алып барады, өзінің керемет жаңағыдай бай ретінде өзін көрсетеді, ал одан кейін саған сенің мойныңа үлкен несие артады да қашып кетеді. Негізі бұл классическая стратегия ғой, мысалы. Сол үшін мүмкін соны алмау керек шығар.
Шахмырза? Я сол ғой, Шахмырза. Мадина ғажа, сұрақ қойып. Сол үшін мүмкін солдан бастарды көрек шығады. Шахмырза, сіздердің нелеріңіз, түсініктеріңіз жауапы ер адамдарды қазір қалайша болып біткен, сонда сіздер қымбат бағалы сыйлық алсаңдар сендер үшін ол ұят, ал сендер қыздар давайте ер адамдарға несие алып беріңдер дегенде бір қызық түсінік сияқты. Жоқ, жалпы ер азаматқа қыздан ақша сұрағанның өзі ұят болмайды. Жоқ жерде нүкте. Бірақ маған қыздардың логикасы қызық. Сен маған алып бере бер, 10 миллиондап, 100 миллион пәтер, үй, машине, көлік, шетелге саяхат. Ал мен саған бір тиын да, бес тиын да бере алмаймын. Кешір. Қайтарып алып алатын жігіттер де бар ғой, сыйлықтар. Қайтармайтын да жігіттер бар. Қайтарып алатын жігіттер де бар. Қайтармайтын да жігіттер бар, оныға не айтпайсың? Шахмырза, қазір деген жігіттер азайып бара жатыр, ондай қызға жақсы көңіл бөлетін. Шахмырза, былай қояйықшы сұрақты. Мысалға, Мадина, қазір қойып кеттен, қазіргі мысалға сен үміткерің бар. Екеуің бір-бірлерің жақсы көріп қалғанда сезімдерің ашылды, той емес. Ол кенеттен, Құдай сақтасын, бір жағдайға ұрылып қалды да. Оған ақшалай көмек керек. Бірақ сен қалтыңда ақша жоқ, сен кредитке жүгіну керексің да. Сен оған алып бересің бе, сол кезде елі сояқта шіріп жата берсін бол. Жоқ, оның басқа Мадина жоқ. Мен Мадинаға қойдым сұрақ. Мадина жауап берсін да. Шынды айтайын, жоқ, мен алып бермес едім. Сонда қалай берсің сояқта? Қалай берсін емес, барынша көмектесетін едім, бірақ кредит алмас едім. Қолымда бар ақша болса керек. Онда ол деген сезім емес оны. Бірақ кредит. Ал егер мысалы қатерлі үлкен бір қауіпті ауруға ұшырасаң. Онда өле берсің ба? Жоқ, кредит емес, бірақ қолымда жинап тергенімді білетін едім. Бірақ кредит емес, Шахмырза. Ал дәл мүмкін соны несие оны өмірін қарап жүрген. Мысалға, мініп жүрген көлігіңді сатып, сол ақшаны беруге дайынсың ба, бірақ несие алмайсың? Несие алмаймын, бірақ барлығын беруге дайынмын. Бұл да жомарттық қой. Мініп жүрген көлігін сатуға дайын, да мысалға? Енді болмаса, міндетті түрде несиеге тығылу керек. Мен разницасын түсінбей отырмын да бұл жерде. Жалпы мәселе кредит беру, алып беруде ме, әлде ол адамға ақша беруде ме? Сен мысалы өзің машинаңды да сатуға дайын емессің бе? Мәселе кредит алып беруде. Өйткені мәселе сенімде, яғни несие алып беруде. Жігіт деген статусы бар кез келгенге сенуге болмайды, ол сені любой момент өлтіріп кетуі мүмкін. Ал күйеуің болғаннан кейін кішкене 50% сеніп бастайды. Бұл жерде кредит та емес, машинасын сатып беруде де емес. Бұл жерде ер адам сұрап тұр ғой деген мәселе болып тұруы мүмкін. Бірақ сендер мынандай дүниені ойланбайсыңдар, иә? Мен мысалы қанша мысал көрдім. Жарайды, қыз несиесін алмады, бермейді, күйеуге шықты, алты ай тұра алмай ажырасып кетті, ал ата-анасы бүкіл жаңағы несиеге белшесінен батып, сол тойын жасап берді. Енді соны неге ойламайсыңдар? Шахмырза, ол енді жалғыз қыздың кінәсі емес қой, не үшін ажырасады ол сонда? Сонда ертең екеуің, сонда ата-анасы былай ойламайды ғой, Шахмырза, ертең екеуің жақсы тұрып кетесіңдер ме, тұрмайсыңдар ма? Жоқ, сендерге мысалы қазір той болмай қойсыншы деген кезде, мына жерде анықтамада бар менде, сауалнамада. Міндетті түрде той болу керек, жоқ, той болу керек дейсіңдер. Ал енді сол той болу үшін ол жерде ата-ана несиеге батады. Қараңыздар, Шахмырза, бұл жағдайда мысалға, иә, ақшаны алып қашып кеткен жігіт, ол ұтымды жағдайда қалды, иә, қолында ақшасы бар. Ал ажырасып кеткен қыз енді ұтымды жағдайда қалды дегенге мен келісе алмаймын. Ол оның өмірі қайда қалды мысалға, оның пәктігі қайда қалды мысалға, ол да бір ұтылып кетті ғой мысалға. Бұл жерде ұтылу мен ұту мәселесі ғой. Жігіт ұтып кетті, қыз да ажырасса ұтылып кетеді мысалға. Екі жақта ұтылады деген әңгіме. Бұл жерде не қыз не жігіт ешқайсысы ұтылмайды. Бұл жерде екі тараптың ата-анасы ұтылады. Өте қатты ұтылады. Мысалы қараңызшы, сізде тағдырыңызда болды ғой, иә, бір үйленіп алты айдан кейін ажырасып кеткен мысал болды. Тойды таза өз ақшаларыңызға жасадыңыз ба, жоқ әлде ағайын туыс бәрі жиналып өздері жаңағы өз бала шағасының жаңағы аузына тыға алмай жүрген жыртық қасығын сізге бөліп берді. Содан кейін алты айдан кейін мысалы осындай жағдай болды. Кім мысалы қалай ойлайды? Отбасымыздың ақшамызға жасадық қой тойды. Отбасыңыздың ақшасы, бірақ ол ақша кетіп қалды ғой мысалы. Бір сөзбен айтқанда бекер шашылған ақша болды. Шахмырза, сәтесіз ғой, жаңағы ол ата-ана зардап шегеді жаңағы несие деп, ол несие жабылады ғой, жабылмайтын несие жоқ. Бірақ жаңағы екі ажырасып кеткен жігіт пен ажырасып кеткен қыздың енді тағдырлары, жаңағы Камила ханым айтқандай пәктігі, ажырасқаны деп айтылатындығы, солар қайда қалады? Ең бастысы сол екі жастың ажырасқаны. Бұл жерде барлығы жапа шегіп қалады ғой. Мен білмеймін, мен мысалы несие жабылады ғой, түбі бар ғой. Мысалы ақылды бала менің ойымша, егер ата анасының жағдайы жетпей жатса, мен тойсыз ақ жасай беремін бәрін деп ойлауы керек пе екен мүмкін, сөйтіп айту керек пе екен мүмкін. Жоқ, бізге принцип қой, біз ақ көйлек киюіміз керек. Сондықтан ал папа, давай 40 миллион кредитіңді ал, мен үлкен үлкен құдалардан артық той жасауым керек деген сияқты ойлар өте көп, өте жиі кездеседі.
және білмеймін енді осы тұста. Бірақ енді сіздердің мысалдарыңызға жалпы сын жоқ қой. Мына жерде Жаңылхан айтады, мен 100% сенем дейді. 100% керек болса несиесін де алып беремін, басқасын да алып беремін, бірақ сіз сұрамайтын шығарсыз, е? Ешқашан ондай дүниені. Міне, керемет үлгі. Ол сұрамайды, бұл алып беруге дайын. Яғни қыз дайын болып тұрса, оған 10 есе қайтарғың келеді, е? Сен әйтеуір дайын болшы, істеме оны ешқашан. Бірақ сұраған кезде дайынмын деп айтшы. Мен ешқашан сенен сұрамаймын, бірақ сен дайын бол деген сияқты. Керемет қой осы, е? Ал сіз де Жаңылханға тура солай жауап бересіз, е? Тура солай. Егер мұқтаждық болып қалса, күйің болмасаң да қасыңнан табылуға дайынмын. Обязательно. Сөйтіп енді бұндай жігітпен қалай жалғастырмайсың, табысың? Әрине жалғасасың. Міндетті түрде жалғасады, ғой?